Сәлем достар, сіздермен Назерке. Бүгін сіздерге осындай әдемі, өз формасын жақсы ұстайтын сілекейсіз кремнің жасалу жолын көрсетемін. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен таза ыдысымызға жұмыртқаның сары уызын саламыз. Тек қана бұл жерде сары уызын ғана қолданамыз. Сосын оның үстіне 220 грамм қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Және де креміміздің дәмі әдемі болу үшін ванилин қосамыз. Енді осы массамыздың үстіне 3 ас қасық кукурузный крахмал саламыз. Сосын жақсылап араластырып аламыз. Міне біздің массамыз кішкене қоюланып қалды, сол үшін сүтіміздің шамалы бөлігін салып, жақсылап бір келкі масса болғанша араластырып жібереміз. Бір келкі түйіршіксіз етіп араластырып алған соң, сүтіміздің қалған бөлігін алып араластырамыз. Енді массамызды асты күймейтін, жабыспайтын жақсы ыдысымызға құйып, қоюланғанша жақсылап араластырамыз, тоқтамай араластырамыз. Сүтіміз пісуге жақындағанда осылай қоюлана бастайды. Одан да қоюлану үшін шамалы тағы да араластырып тұрып, отта ұстаймыз. Креміміз дайын болғаннан соң басқа ыдысқа салып, бетін пищевой пленкамен жабамыз. Бетін жапқан кезде осылай бетіне жанастырып, тегізіп тұрып жабатын боламыз. Енді осы кремімізді толықтай суытамыз. Таза ыдысымызға бөлме температурасындағы сары майды салып, жақсылап әппақ масса болғанша миксерлейміз. Егер де үйлеріңізде сгущенка болатын болса, шамалы құйып жіберсеңіздер болады. Міне бізде осындай масса шықты. Енді осының үстіне жаңағы дайындаған кремімізді аз-аздан сала отырып, миксерлеп аламыз. Міне бізде осындай крем дайын болды. Өз формасын жақсы ұстайды, кез келген тортқа қолдана бересіздер. Және дәмі де өте керемет болып шығады. Құрамындағы заттар басқа кремге қарағанда арзан болып келеді. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.